Айбы, ұйқыдан тұрдым ғой, тамақ ішіп алайыншы. Так, ам, ням, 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 ням. Е, чё там, Аян? Барсың ба үйде? Телефонды ашып қояйыншы. Так, ютуб. Ебі, ютуб арнамда ютубты бастап, ютубты тастап, хейтерлерің бола берсін, басты қатырма, видеоны капкутпен монтаждау керек, монтаждау керек, басты қатырма деп шығып кеткен ғой. Короче, мен видео бастап жүрмін. Хей, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Айбек қызы. Мен, короче, мен ютуб арнамда жаңадан өзімнің әнім шықты. Е, Наруто көріп отырсың ба? Так, е, ана есікте келіп тұрған кім екен? Барайыншы. Е, чё там? Чё там, Айбек? Е, чё там оны, чё там? Мә, ана жаққа. Е, чё там, короче, не болды? Е, Айбек, біздің ауылымызға бір не сап берші, дүкен ба? А, дүкен ба? Бірақ айтпашы, шынымен де, Аян, біздің ауылда дүкен жоқ, е? Достар, айтыңдаршы, біздің ауылда дүкен жоқ. Мә, Аян. Біздің ауылда дүкен жоқ. Короче, жасаймын ғой мен қазір. Е, давай мына жақтан алайық та, міне, мына жақ біртүрлі кең болып тұр. Давай мынаның шөптерін істеп тастайық қазір. Е, мына біртүрлі болып тұр мен үшін. Мындай ашық тұрсын да. Так, достар, бүгінгі видеода мен дүкен салатын боламыз Аян екеуміз, е, Аян? Жапшы мына шөптерін мынандай мына жақтар, достар, біз кеңейту керек ка. Кеңейтіп, бір үлкен болу керек қой оның дүкен. Достар, Жетел е, жетел, сосын не себепті қаладан ақ барып аласаңдар болады ғой. Е, кім, адамсың ба, падамсың ба? Е, короче, сен андай неден ала салсайшы қаладан барып. Е, сол қалаға барғымыз келмей тұр ғой, 2 сағат сол жаққа барып келіп, продукты алып жүреміз ба? Е, сен айтқаның да бірақ дұрыс, ауылға жасайық. Кеттік. Мына жаққа жасап тастайық та, мынау огородка өзімдікі ғой, өзіміздікі. Давай, сен бұза берші. Аян, огородканы бұз. Ой, мына жақ су тасып жатыр. Менде пилік болып отыр. Так, мен мына жақтарды жоқ қылып тастайын қазір. О, болды. Мына жақты сындыра берейін бе? Мынаның астын жаба берші қазірше. Достар, енді видео ұнап жатса, сіздер смело лайктарыңды басып, комментарияға тіркеліп, қоңыраушыларын басып кетіңдер. Және мен жаңадан шыққан видеоларымды көріп кетіңдер. Және менің әнім шығады. Тағы да ән шығарайын деп жатырмын, оны да көріп кетіңдер. Достар, менің арнама тіркеліп кетің. Мен робот түсірген. Мә, достар, мен жаман күнімнің бірі болайын деп тұр ғой ертең. Не қып десеңдер, ертең онлайн, ебать, жаман болады, короче. Аянға да онлайн, короче, маған да, короче, екеумізге де жаман болайын деп отыр. Өйткені үйден оқыған сабақ өте жаман қызықсыз, өйтіп уақыттар зулап өтпейді ғой, короче. Керісінше ғой, уақыттар зулап өтпейді деп. Ана губканы қайдан алдың? А, бұл губка бук қой, губка бук. Е, маған похуй екен, не деп айтсам. Е, кешіріңдер. Похуй ма? Е, өйтіп айтпай, боқтамасайшы, бауырым. Өзім похуй. Енді мынаны жап дедім ғой мен саған, не айтқанды ұқпай кетіппін. Достар, қазір мына жақтарды жауып алайық біз, сосын видео қосатын боламын. Қазірше экранды қолмен ұстау оңайырақ емес қазір. Еба, мен экранды қосам деп ұмытып кетіппін ғой. Не, достар, мына Аян екеуміз мынаны салып жатырық енді. Мына тупой мынандай салып қойған ғой, қарасаңдаршы, қате ғой мынау негізінде. Не, былай, бауырым. Әй, міне, енді дұрыс болды. Е, сен қалай саласың? Былай ғой. Мә, жетпегенде осы бүйтесіңдер, достар. Сендерге білмейтін лайфхак, міне. Осыны тоқтата алмасаңдар, міне, мына бассаңдар, лайфхак менен. Білмейтіндерге, білетіндер комментарияға. Е, мен білемін ғой. Қисық жасайды екенсің сен өмірде. Қисық адам екенсің ғой енді. Енді шын ғой, қисық. Сен өлшеп алсай, сен математика деген сабақ керек қой. Четыре такие бедам, лайстам деп. Ана жаққа Асылбек келіпті. Е, ана, жетел ме Асылбек? Міне. Ол жетел ғой, Асылбек. Міне. Тұр ғой, міне. О, бот екен ғой, міне. Бот. Е, так, мынандаймен жабайыншы үстін. Е, көмектесші енді, үстін жабуға көмектесші. Істейсің ғой. Достар, лайк басып кетіңдер. Комментарий жазып кетіңдер. О, молодец, сен де айтатын күнің бар екен ғой. Е, достар, ана не ғой, изумруд деп қоямын да. Не қылып изумруд ана жақ барып келу керек еді бір күні. Ана жаққа не полицейскийлер жиналып алған. А, кешеден бері тұр анықтап бір нәрсе. Соны бару керек болды, ей. Мен барып келдім. Е, сол жақта. Е, тоқтай тұршы, барып келейінші, сөйлесіп келейінші. Сол жақта изумруд. Е, че там, полицейский, не болды? Е, ассалаумағалейкум. Короче, сіз мына үйдің ішіндегі бір өлтіріп кеткен бір адамды көрдіңіз ба? Е, шынымен де есімде, иә, иә, иә. Мен шахтаға баратқанымда сол шахтаның ішінде бір адамды көрдім. Менде и то оның бейнежазбасы бар. Мә, айтпақшы, Аянға айтпаппын ғой, достар. Е, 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 білемін. Ол адам қай жақта тұратынын да білемін. А, әйтпесе ертең бірге жолға шығайықшы. Жарайды, жарайды. Е, Аян, в общем, сен алдында жоқ болдың да, мен деген бір шахтаға, ол кезде үйдің іші тап тастай болды да, короче, не жинаймын, не жинап келейін дегенімде, андай алмаздар тауып шы, андай байын десем, ана жаққа барсам деген, ебать, ана жақта деген, айта алмаймын енді. Не айтамын? Ебі, анадан қорқасың ғой енді. Анау деген өлтіріп кетуге аз қалды мен. Мен бірақ қашып кеттім, достар, көрдіңдер ғой. Мен ол кезде и то видео түсіріп жүргенмін, короче. Қайсы? А, мен сені видеодан көргенмін соны. Сол адам ана не, зомби бас киіп алған, иә? Иә? Иә, иә, иә. Қалай құтылдым десейші? Сол сен қашып құтылып келдің ғой. Достар, арнаға тіркелейікші смело. Так, мен соның видеоларында да көріп көрген шығарсың сен. Е, мен біріншіден ғой, е, сол шахтаға бардым. Сол жақта. Достар, мен және әнді де шығарып қоймай, киномды да шығарамын мен. Өзімнің кином шығады. Киноның атын сіздерге енді мен видеомды көріп отқандарында киноның атын мен ютубер деп қоямын да. Короче, енді ютуберлік ән, ютуберлік не дегендей, короче. Короче, ютубер андай. Мен ағылай білмеш, короче, андай не ютуберлік андай видео шығады, короче, анда, ой, өздерің көресіңдер жақында енді. Оны түсіру өте енді қиын болатын шығар, е. Мен оны әлі түсірген жоқпыз, енді түсіреміз жақында. Сырым ода актері. Короче, түсіретін адам бізде кім болады? Мен. Эме, өзім түсіреді екенмін ғой. Ой, бәле. Ай, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын боқтағаным. Е, міне. А, күшті шығып келе жатыр мен үшін. Ассалаумағалейкум. Я, Аян, жүгір, ана жауып келші, жүгір. Байқамай бұзып алдым ананы. Әй, үйіне андай қойып алдым деген ғой, бұзып алдым несі. Е, магазиндардың көбісінде мынандай есіктер қояды да. Охо, мә, күшті шықты. Давай, басқа дүкендерден айырмашылығы бар ма екен? Мен мына блоктарды жоқ тастаймын. Енді заттар қою керек қой маған. Кә, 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 мен тортым бар ғой, мен тортымды ұмытпаймын ғой, мен тортым, тортым. И міне, мына жақта менің заттарым бар. Осы лайфхакты жасасаңдар болады, сендерге бұл тамақ. Қазір мен қойып шығайын ішіне заттарды. Айбай. Э, так, Аян, бітейін де қалдық, е, почти. Кә, мынаны бітсек болды, короче. Так, достар, короче, мынаны бітсек болды, почти. Мынаны бітеміз, короче, сосын ұйтқозымыз жақта да не болады, короче. Е, короче, жасай бер, Аян, е, не міне? Адамдар толып жатыр, е, Аян. Білмеймін, адамдар. Еба, адамдар келіп қалған ба? Еба, бандит келіпті ғой. Е, бандитті қуып жіберші ары. Ана тонайды, короче. Е, ана жителді кіргізбеші. Е, әзірше жабық житель, шық мына. А, мына житель сатушы житель ғой. Сатушы житель, енді сен айтқаныңды салдық, міне. Короче, достар, таныстырып кетейін. Мынау, короче, сумкалар, міне. Кә, кә, мыналарды қойып тастайын, тұршы, Аян. Эх, Короче, міне, қойып тастайық, короче. Е, қойшы, болды. Е, давай біз кетеміз. Житель өзің жасайсың. Міне, короче, міне біздің міне сумка, көк сумка, андай жасыл сумка, и сосын мына жақта андай нан, пан, короче, ет, пет, андай не деуші еді, пицца, мицца, короче, алма, палма, сәбіз, пәнміз, короче, мынандай чай. Шашлик, пачлик, торт, порт, короче. И мына жақта сатушы отырады да, короче, ақшаларды түгендеп отырады. Короче, дүкен ашық, келе беріңдер. Еба, жете, еба, ашық енді, кіре беріңдер, короче, ашық мына дүкеніміз. Еба, мыналар жиналып қапты. Достар, осымен осындай видео болды. Тағы лайк қат, видеоның алдын көрмегендерге тағы мынаны бассаңдар, жаңбыр басылатын болады. Давай, мен ойыма мынандай келді, давай мынаны қоймасқа. Камера қоймасқа. А, ол жителдің үйіне және ну, андай компьютер қойып берейік, сол компьютердан қарап отыр. А, жоқ. А, өзінің ноутбугы бар ғой, сол ноутбуктан қарап отырады ғой. Давай мен. Бәсе. Әйтпесе оның үйін тона кетпей ма, е? Және ақша шығаратын ғой деп жатыр еді ғой. Жителдер соншама ана жаққа барып ақша шығарып, оған қиналғанша. Короче, адамдар, мен сендерге айтып кетейін, короче, мынаның ішіне кіресіңдер де, міне, мына жақтан ақша шығаратын жер бар. Осы жақтан ақшаларыңды шығарып аласыңдар, короче. Ойбай, Аян, жөндей салшы, мына жақты байқамай бұзып алдым, короче. Аян, короче, өзім ақ жөндей салайыншы, Аянға айтқанша, короче. Ебать, лайфхак, достар, енді. Аян, жөндей салшы. Не болды? Ой, не? Міне, ақшаларыңды осыдан шығарып алатын боласыңдар, короче. Камера, короче, мынаның дүкеннің ішіне, короче. Тұршы, мына жаққа бір камера қоя салайын. Так, мына жаққа бір камера болса, мына жаққа бір камера, сосын мына жаққа бір камера. Болды, короче, жителдер, камераларын қойып қойдық, короче, мына қоссаңдар қосылады, короче. Компьютерінде отырып қосып көре аласың, короче. Міне, компьютер қосасың, көріп оларды андай нелермен. Ал енді, жителдер, ұнаған деп ойлаймын. Ал сіздерге де ұнаған болса, YouTube мынандай нелеріміз, а енді видео ұнаса, не істейміз? Каналға тіркелеміз және лайк басамыз. Менің шыққан видеоларымды көреміз. Ал, достар, осымен видеомыз аяқталды деген ойдамын. Менімен болған Аян қызы және Айбек қызы. Аман сау болыңыздар, достар. Короче, достар, менің әнім «Ютубты бастап, ютубты тастап». Давай, достар.